Бүгінгі бейнебаянда біз сандар өздігінен не білдіреді екен талқылаймыз. Мысал ретінде 25 сан жазып көрекші. 25 сан. Бұл сан өздігінен не білдіреді? Мысал ретінде 5 саны өздігінен 5 бірлікті білдіреді. 5 бірлікті білдіреді. Ал 2 саны өздігінен 2 ондықты білдіреді. 2 ондықты білдіреді. Бұны басқаша қалай түсінуге болады? Яғни 25 тең 2 ондық 2 ондық қосылған 5 бірлік. 5 бірлік. Бұны басқаша елестетіп көрейікші. Жоғардағы суретке көңіл аударсақ, ол жақта ондық пен бірліктің суреті жасалған. Ондық дегеніміз 10 бірліктен құралады. Бізге қазір 2 ондық қажет. 2 ондық қажет. 2 ондық аламыз. 1 ондық. 2 ондық. Қосылған 5 бірлік. 5 бірлік. 1 2 3 4 және 5. Бұл дегеніміз 2 ондық дегеніміз 2 ондық дегеніміз 20 болады. Ал 5 бірлік 5 болады. 5 болады. Яғни сонда 20 қосу 5, 25. Бұл келтірілген 3 мысал барлығы бір санды білдіреді. 25 санын білдіреді. Яғни тағы да бір жаза кетсек, 25. 25 дегеніміз тең болады. Тең болады. 2 ондық. 2 ондық біз айта кеткенде 20 болады. 20 болады. Қосылған. 5 бірлік. 5 бірлік. 5 бірлік дегеніміз 5. 25 дегеніміз 20 қосылған 5.